Қазыбек би атындағы аудандық прокуратура заң керуені атты акция өткізуде. Ашық есік күні форматындағы акция барысында құзырлы орган өкілдері халыққа құқықтық тұрғыда сауатты көмек көрсетіп, заң талаптарын түсіндіріп, жалпы жұртшылық сауалдарына жауап береді. Достық үйіндегі қоғамдық қабылдау турасында тілші әңгімесінде. Әдетте жұртшылықты заң талаптарына қатысты сауалдар жиі мазалайды. Кей кездері күнделікті тұрмыстық келеңсіздіктер туындағанда заң тұрғысынан өздерінің құқықтық мүддесін қалай қорғау қажеттігін білмей дабдырап қалады. Осындайда құзырлы органдарға онлайн, офлайн хабарласып, тығырықтан шығу жолдарын іздейді. Осы ретте үш күнге ұласатын заң керуені акция аясында Қазыбек би атындағы аудандық прокурорлар достық үйінде қоғамдық қабылдау өткізіп, заң бағытында сауалдармен келген тұрғындарға құқықтық кеңестер берді. Заң керуені акциясы бірінші рет өткізіліп отыр. Осындай акцияларда жалпы жергілікті халыққа тез арада жедел көмек көрсету, заң жағынан заңды түсіндірулер жүргізіп, қандай да бір сұрақтарын шешуге арналған акция болып табылады. Көбінесе бұл акцияға жаңағы жергілікті халықтың шешілмей атқан көбінесе сұрақтарын қарастырып, тез арада жауап беруге тырысамыз. Заң керуені акциясы үш күнге ұласпақ. Акцияның алғашқы күні достық үйінде үш сағаттық қоғамдық қабылдау өтсе, бүгін Михайлов аумағына қарасты жастар спорт кешенінде шара жалғасын тапты. Ертең 28 қазан күні Қазыбек би атындағы аудандық прокурорлар Нүркен Әбдіров атындағы спорт сарайында сағат күндізгі 3-тен кешкі 6-ға дейін жұртшылықты қабылдайды. Қылмыстық азаматтық істер бойынша сауалдармен жүгінген тұрғындар аудандық прокурорлармен жүздесуде. Сондықтан заң өкілдері халықты акцияға келуге шақырамыз дейді. Әрбір азаматтың өз жеке сұрақтары болады. Мысалы, кейбір жаңағы аудан тұрғындары өзін жаңағы үйде шешілмей жатқан, есік алдында шешілмей жатқан, мысалы, КСК бойынша сұрақтары көп болады. Жергілікті сұрақтар, жаңағы жергілікті атқарушы органдарға қатысты сұрақтар болады. Осы сұрақтарды тез арада шешіп, қарастыруға тырысамыз. Прокурорлар халықпен жұмыс істеп, жұртшылықты толғандырған сауалдарға жауап беруге негізделген шаралар жалпы жиі өткізіліп тұрады деп отыр. Мәселен, былтыр бизнес өкілдерімен бірлесе жұмыс жасап, бірқатар мәселелер шешіліпті. Ал биыл тұрғындарды жекелей сауалдармен қабылдау шарасы ұйымдастырылуда. Бақыт Кілматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.